Журналистерге діни экстремизм мен радикализмге қатысты ақпараттарды тарату ерекшеліктерін түсіндірген семинар өтті елде. Бақта жарияланған материалдар тек экстремизм мен терроризм жайлы халыққа жеткізіп қоймай, оның алдын алу бағытын қамтуы тиіс. Себебі ақпарат құралдары қоғамдық сананы қалыптастыратын басты тетіктердің бірі саналады. Сондай-ақ шетелдік тәжірибелерді, заманауи тәсілдерді де күнделікті тәжірибеге енгізу маңызды. Семинар барысында орталық және өңірлік мемлекеттік органдардың бақпен өзара байланыс жасау мәселелері де талқыланды. Шында да кей жағдайларда сенсация деп бір тақырыпты баста бағытта бұрған кезде әлеуметтік желіде халықтың дүрліге келетін мәселелері бар. Қандай да бір тақырып болған жағдайда оны тереңіне зерттеп барып, халықтарға жеткізсек, бұл әрине бәріміз үшін бір жақсы ұтымды жол болар еді деп санаймын өзім.